Бізге ауылдаларымыз ғой, ауыл өскен. Иә, бірақ маған қарағанда әдемілеусіңдер ғой кішкене. Кішкене орысша білесіңдер деген сияқты да. Былай қылайық, айтып жіберейін, сендер енді футболды көп ойнап жүрсіңдер, біздің балалар көп ойнап білмейді, бірінші рет ойнап тұр да. Сол үшін бірден келісіп алайық. Біздің балалардың салған бір голы екі гол болса болсын ба? Немесе ойынды 2-0-дан бастайық десей? Жоқ, біз бір гол салсақ екі гол болса болады. Ауылдағыдай ғой, таза. Или сендер 7 адам шығасыңдар, біз 11 адам шығамыз. Келіссеңдер, осы келіспейсіңдер, ойнамаймыз ол. Аңсағанға сөз білейікші, аңсаған үндемей отыр да, қатты бір ой үстінде тебіренісі. Аңсаған. Бәріне ассалаумағалейкум. Ағалар, сіздерге де үлкен құрметпен қараймын. Бұл жерде бір нәрсе айтқым келеді. Басты ниет, мынау бізде Қазақстанда футболға деген негатив жиналып қалған ғой. Бір жерде ақша жиналып жатыр, бір жерде коррупция жейді, біреулер ойнай алмайды, ағаш дейді. Сол негативті ұмыттырып, мына жастарды осындай футболға былай итермелеу ғой, кішкене жақсылыққа бұл ниетіміз. Сол негізі мына шоу матчтар арқылы ана жол мысалы үшін просто теоретиманың салмай қалған қанша адам көрді, зато интерес тудыртады осылай. И солай жақсылыққа шақырайды деген дым интерес болған жоқ аңсаған. Ал дым интерес болған жоқ. Мынау жайдарман деген тоже самое, бірақ ол бұл легендарный проекті, бұл қанша 25-30 жылдан бері 20 жылдан бері жақсылыққа тартып келе жатқан, и осы міне футболмен и жайдарман қосылып осындай үлкен проект жасап жатқанда мен өзім үлкен қуаныштымын. Біріншіден бағана жайдарманға қарсы қалай ойнауға сезім деген менде нормальный сезім, потому что мен мында отырған жігіттердің барлығымен апта сайын бізде ана жақта ойын болады. Бұхар бар, үлкен Саид ағалар бар, каждый аптада прям бүйтіп бір бірімізді итеріп ойнай береміз. В целом нормально деп ойлаймын, ешқандай проблема емес. Ау жоқ, жоқ андай дос. Алматыда ойнайсыңдар ғой, астанада емес. Алматыда итеріп ойнай береді бұлар. Жақсы, ал жалпы енді нұрсұлтан айтып отырсыз ғой, жаңағы әділет, мен воротада тұрамын да, біз үшін разминка деп отыр да. Енді хорошо Ирина Қайратовна емес. Бірде-бір футбол басталып кетті, есеп бірде-бір. Е, алдық, молодец, топ кетті ге. Әдемі, тамаша, ал мәди. Ну бұл. Жасайды. Бізде осындай заготовка бар, ковайчик болған. Әдемі. А біз футболға дайын емес дейік, осыған дайындай. Бізде составта Арман Жанәлиев деген нападающий бар. Аха. Арманиға алдыға төсек салып береміз. Бұйыртса баратын басына. Бізде жат негізі ыздыға қалай кіруге болады деп сұрақ қойды. Мә, солай ма? Армани ма дейсің сұрақ? Армани бар ма? Осында ма Армани бар ма? Байқаңыздар жігіттер, байқаңыздар жақсылап. Армани бүкіл жерде ойнап жүр, Спартада да, барлық жерде. Иә, ол бәрін ойнап жүр ғой, PlayStation-де. Соңғы сұрақ, кетіп қалды сұрақ сізге. Сосын шешеден кетіп қалып отырсақ, қазір келісіп алайық. Сосын Елжан кішкене ауыратын бала ғой. Оның бір салған гол төрт гол саналады, айтып қойды. Әдемі, тамаша. Ал, мәдин? Ну бұл. Жасайды. Бізде осындай заготовка бар, ковайчик болған. Әдемі. А біз футболға дайын емес дейік, осыған дайындай. Бізде составта